Қорқытпасайшы, кіттеп аламыз ба? Сен қорқытуға жақсы ма? Ей, мен қорқытып жатқан жоқпын, маған ұйықта деп жатырмын оған. Сен бір жерде шақырсаң Ей, сен қорқасың. Қызықсың, қарашы, түнгі сағат 4 болды, білесің бе, түнгі сағат 4, бала деген 10-да ұйықтайды. Міне, қарасайшы, міне, 4-тен 13 кетті, міне. Мынау ма? Иә. Сен өзің неғылсың, ұйықтамайсың ба сен? Қызықсың сен. Жалып қойса айтады, былай, бұлай тұрып, бұлай тұрып жүресің ғой ана жерде. Ей, күлмеші. Ей, күліп жатқан жоқпын мен сені. Сен дұрыстап сөйле онда маған. Қатты сөйлеп тұрсың, а? Сен қатты сөйлеп тұрсың ғой маған. Сен ғой? Сен ғой қатты сөйлеп тұрған. Ал бергі жіпке жақ шықты. Бұл қата деген ат. Давай, кел, қада, мә. Қада, мә. Қада, ал. Қада.